Қарғалы су қоймасында балық қырылып жатыр. Облысымыздағы балық шаруашылығы мекемесінің мамандары оқиғаның себебін анықтау үшін аталған су қоймасында жүр. Айтуларынша, мұндай дерек бұған дейін тіркелмеген. Себепсіз қырылған балықтар тұқы-тұқымдасына жататын табандар. Су қоймасындағы басқа балықтар болса динаман дейді. Бұл жерде жаңа не сынамалар алынып, өлген балықтың өлімсіктері және су сынамалары. Мы областных ветеринарных зертханага, және мына экология департаментінің зертханасына тапсырылды. Сол кезде тексергенде судың түсі мөлдір болып, ешқандай жағымсыз исі болған жоқ. Балықтардың денелерінде ешқандай өзгерістер байқалмады. Енді ана тапсырылған сынамалар келесі жетінің басында нәтижесі белгілі болады.